лиганында қазір қатысушылары келесі іріктеу кезеңіне өту үшін жаттығуда және гол. Есеп ашылды ма деп? Есеп ашылды. 1-0. Лобанцев қаққан қасықтай қалды орында. Әлі тұр ма сол жерде? Думады, Эфрем, я был кезде сюда, алғашқы гол соқты, матчтың 27-ші минутында. Жанкердің голдауда, Сафронис Августиде бұл голда сақты. Сонымен Георгий Эфрем, кипрлік ойыншы бұл. Кипр ұлттық құрамасында да талай матч өткізген, міне дос қабылдады кеудесімен. Ал енді бұл жерде қақ башы негізі сұқпен қорғаушылар тиеткізіп қойды. Это идеальный удар в исполнении Фрема, ну и сама комбинация от Бейла заслуживает, конечно, похвалы, безусловно. Как раз Сарко дает передачу, Гомеш грудью отыгрывает на Ефрема, а тот принимает на грудь и бьет в лед. При этом тут вопрос, наверное, не к Лобанцу, а в первую очередь к защитнику, которые не успели и не накрывали, и не мешали Гомешу сбрасывать мяч на партнера, а с Ефремом вообще никого не было. Продолжал просто наблюдал. Көргені екі ұлып, Эфремнің амония мен апу.